мағрипат познание религии дейді. Иә, мағрипат деген ол айтылып еді. Мағрипат деген не? Мағрипат деген осы сандық тұрғыдағы біздің ойшылдық дейміз, мына жалғану, ақпарат алу. Яғни қазіргі біз мына мағрипаттан хабар беретіміз. Дінді тану емес па? Енді религия дін тану ғой енді. Дініміз бойынша біз не істеймін? Қазір мағрипаттан бір не болады? Жеті жан болады деп осы уақытқа кім айтты? Айтылған жоқ. Соның өлшемдерін, иманның саны 4 пен 49 мінекей. Осыны кім айтты? Сенім деген 82, осындай неге сандарға бағанады деп қазір жазылып жатыр. Осыны біздің біліміміз ғой, бұл мағрипат. Сонымен бірге біз қазір өткенде айттық осы 42-ті енді неміз уәде бердік, 42-ке дейін баяндап шықтық. Осындай ауырамандай болады деп. Бұл қаяқтан келді? Бұл тарихтан емес, бұл мағрипаттан келеді. Мағрипат ол болашақ. Тарихат біздің артымыз, өткен шағымыз, бенен бейімделу. Ал мағрипат деген енді болашақта не болады бізге? Болашақпен жүру, болжам. Яғни біздің елбасымыздың айтып атқан, ел биліктің айтып атқаны, біз мына рухани жаңғырамыз, 30 жылда боламыз деген, сол мағрипаты терістелген. Біздің мағрипатымыз қазір. Біз мына латынменен біз керемет боламыз деп, бірақ ондай болған нәрсе жоқ қой. Құдай оны қалап атқан жоқ қой. Мағрипат деген, міне познание деген, Құдай тану. Құдайдың өзінен хабар алу. Яғни Құдай бізге айтады. Сендермен әрбір халықтың өзінің жолы бар. Иә, өзінің жолы бар. Өйткені біздің жеріміз, ауа райымыз, суымыз, әдебіміз бәрі бөлек қой. Дін біз болғанмен жол. Иә, біздің мағрипатымыз бөлек. Бізге мағрипатымыздан айтып жатыр. Осы қазір Астананың кешегі су алып жатқанды айтып жатыр, қалай тоқтатуға болады мінекей мағрипатын. Біздің мағрипатымыз қазір осының бәрін хабар беріп жатыр. Біздің мағрипатымыз қазір енді саған енді мысалы аруақтар батамен сөйлеп жатыр. Олар неден бір мағрипаттан хабар беріп жатыр. Сен абай бол, мынаны былай қыл мінекей. Яғни біздің ол мағрипат кезінде не болған? Мына жұлдызға қарап болжаған. Ауа райы мынандай болады, мынандай уақытта. Міне мағрипат қазақта болған. Оған жұлдызға қарайды да жұлдыз санайды. А, мінекей біздің тарихымызда мына пәлен жазып қояды тарихты, тарихат жазып қояды. Мынандай мынақты оқты. Сол тарихатқа қарайды да қазір жұлдызға салыстырады. Көрдің ба? Құстар төмен шығып жатыр. Биыл мынандай болды. Демек бізде осы қыс мынандай болады, жылы болады, не болады деген сөз. Осының бәрі қазір осы мағрипаттан шығады. Біз не істейді енді? Қазір осыны мағрипатты шариғатқа айналдырып жібереді да. Алады да ғұламалар дейді да, отырады да, өздері пәтуа шығарады да, мынандай болу керек дейді. Жоқ, мұны Құдай айту керек. Бұны абай не де, абай атамыз не деген? Дінісіменен Құдай ісін ажырай алмас деген адамдар деп сөйтіп ескерткен. Дін ісіменен Құдай ісін ажыратпас деген да. Енді Құдай іс деген не? Әр біреуіңе жол жобай беремін. Яғни сенің біздің енді мағрипат бұл маңдай көзімізбен байланысты. Тарихат. Тарихат біздің сол жақ қолымызбен байланысты, мына күнәлік болмысымызбен. Шариғатымыз мінекей Мұхаммед пайғамбар сен шариғат ісіне қойған Мұхаммедтің оң қолымен жеңдер деген. Оңмен істеңдер деген. Міне оң қолымыз. Мына қолында тұрған осының бәріміз шариғатымыз, жазылған тағдырымыз. Сол қолымыз мінекей тарихатымыз. Ол біздің өткен өміріміз. Біз бұрында өмір сүргенбіз, бұрында күнә жасағанбыз. Мінекей реинкарнация деген осы мінекей тарихат. Осыны зерттейді мінекей. Біз сол қолымызды, екі қолымызды теңелдік пе? Екі қолымыз теңелдік пе? Енді біз мына жүрегімізді, маңдай көзімізді не алатын болсам, міне сол мағрипат. Мағрипат маңдай көзбенен жалғану. Маңдай көзді ашу. Маңдай көз мінекей бүкіл біздің барлық нәрселеріміз, тығулы тұрған тағдырымыз, жазымыздан озымыз жоқ дейді ғой. Біздің тағдырымыз сол маңдай көзі арқылы. Маңдайың соры бар дейді. Маңдайың сорың бесеуі дейді мінекей. Ол айналып келгенде маңдай көзгеді. 5 жылмен байланысты деген бір үлкен тақырып қылып айтайық. Иә, осының бәрін енді осының бәрін қазақты осы мына Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан ғой, кезінде осы Мұхаммед пайғамбар осының бәрін өткен. Мен жеті неменен жылды жеті сүйекпен сәде жасауға не алдым. Мен осыны қазір мына 16 топқа бөліп, сонда осы жеті нені жазып жатырмын. Бірінші мына тәуекелшіл, турашыл, жетелі, төртінші аяқтарына белгі барлар, олар 5 жұлдызымен жалғанады мінекей. Бесінші мінекей осы міне бесінші мағрипатпен жалғанады. Бесінші рухы күштілер мінекей. Рухы күштілер, сосын жүйріктер, мына 3 дәреже болады мінекей. 5, 6, 7 бұл біздің кәдімгі жаңа енді хақиқатпен байланысты мінекей. Осылардың бәрі мысалы барлығы 21 жұлдызбен байланысты болу керек. Мінекей бесіншісі аянды. Иә, осымен аянменен не қылып жатыр да, 21 жұлдызбен жалғанымыз керек. Осымен сонда біздің 21 жұлдыз дегеніміз не? Ол хақиқат енді. Хақиқат деген Құдайға жақындау дейді. Құдайға жақындау, иә. Иә, сол ол Құдайға жақындау деген сөз енді. Хақиқат деген сөз ғой енді. Иә, хақиқат қой ол.
Енді ақиқат деген не бол? Ол ақиқат шариғатта да бар. Біз енді ақиқатты қазір бөліктеп алғанбыз да, ол болмайды. Шариғаттың өзі ақиқат қой енді. Мысалы, сен шариғат сақтайтын болсаң, біз айтамыз, етегіңіз дұрыстайтын болсаң, не қылатын болсаң, сен түзелесің, ол ақиқат. Көрдің бе? Сен шариғаттың осын бұнамдай тазалықты не қылатын болсаң, сенде Алла Тағала осындай бір жазып қойған бағы бар. Жолың ашылады, бағы бар жазып қойған. Міне, бұрынғы жүрген ізбен жүресің, міне шариғат. Онда ақиқат тұр. Енді тарихаттың ақиқаты бар. Тарихаттың ақиқатын осы жағы қиындау енді. Оны көрдің бе? Біз тарихаттың ақиқат пәлен уақытта біз латынменен жүрген екеміз, Байтұрсынов айтып өкетті кетті, біз соны алдық мінекей. А ол енді оны құдай қылып алдық біз айналып мында. Ол дұрыс емес. Біз тарихта дейді бір уақыттарда кезінде бір орыстар осындай болған екен, қырған екен, соның бәрін орыс кінәлі дейді де, біз енді алты орыстан кек кесіп жатырмыз жауласып. Міне осының бәрі айналып келгенде біздің осында негізі no. Бұл деген саясатқа жатыр ғой енді. Саясат емес, бәрі дін деген жаңа саясат. Қара енді не енді қара енді әр нәрсенің жаны болу керек. Жан сөз дейді. Әр нәрсеге біз жан береміз. Жан беру деген не? Ол қозғалыс. Жан деген ең бастап қозғалыс қой. Егер де қарап отсаң, біз мына тұрған неде, мына жансыз темір сенің көлігің. Қазір есіктің алдында тұр ғой, көлік қозғалмайды. Соған сен ақылың арқылы сен ана жан бересің да? Міне жан бересің, соны басқарасың. Бірақ сен тоқтан кезде сол жан сені өзімен бірге келеді. Ол жан арқылы. Енді қарап отсаң, сен қандай көлікке мінсең, қай дөңгелең не басып келатқанын артың бәрін сен сезіп отырасың. Жан емей не? Ал енді қарашы енді автобус айдайды жаспалдарын ұзын автобус. Ананы өзі қорқасың, қорқып отырасың да, анау қалай қақ бетпейді деп. Неге? Сол ана жаны бүкіл ананы қоршап тұр өріс болып. Ол ана қорытып тұр, ана артындағы балонның нені басып келе жатқанын ол тұрған ана жүргізу сезіп отыр. Ақылмен көріп отыр. Міне жан береміз. Сол сияқты ұшақты басқарып келе жатқан анау ұшқыштар. Ол жан арқылы бүкіл несін, бүкіл анау тұрған самолеттің бәрін анықтап отыр ғой. Ақылмен біледі. Ақылмен отыр. Сондықтан болған жан. Мысалы елбасымызға, елбасында бұның жаны біздің жанымыздан гөрі әлде қайда не болу керек. Бірақ ол уақытша. Енді Алланың ақылы болу керек. Иә, Алланың берген жаны ғой. Ол бүкіл қазақ халқы емес, ол әлемді бақылап отыру керек. Оны не арқылы бақылады? Жан арқылы бақылады. Бірақ ол Құдайдың берген жаны. Ол тақтан түскен күні ол да жоғалып кетеді. Көрдіңіз бе? Мысалы бұна жан деген нәрсені біз тек қана бізді ғана жүріп тұрмыз. Ол бүкіл Алла Тағала ол әлемнің бәрінің қолы ғой жаны. Ал сонда пайғамбар айтқан жаным қолында болған Алла Тағаланы ант берейін дейін. Сондықтан біз сол жанды Алладан аламыз. Қандай кәсіп болайық, қандай қасиет арқылы мінекей. Бұл да бір біздің жаңағы мына ойшылдығымыз, бұл да бір біздің демізде бәрі қаралған. Енді қазір мынау осындай біздің 7 саты бар. Оған қарамағасы 9 қарсылықтар. Бұны енді жеке талқылауға болады. Сосын жаңа тағы бір айта кететін, бізде мысалы нәсіл туралы үлкен бір қателік. Бұны мына философтар, философия мектебі болмағаннан кейін бізде жұмыс істемейді. Философтар талқылау керек еді. Бізде қазір мына жас балдар, өткенде мынау қазір неге өзінде байқап атқан шығар, біз ана бір жас балдар жазып жүрді, боқтап, неше түрлі сөз айтып. Өткенде менімен қуып кеткен хабарласады да, мен айттым, айналайын жасың неше дедім, мен соны айтты. Хабарласты. Сіз дейді, Қадыр атаны деп отыр, сіз дейді, Құранға қарсыз, Аллаға қарсы шығып тұрсыз дейді да. Сіз Құран бұрмалап Аллаға. Сосын жасың неше дедім, 22 деді. Мен тіптен 22 деген мен ол қазір мен баламның кіші баламның өзі қазір 30-ға келіп қалды. Сосын айналайын дедім, мен сен өзің Құранды оқыдың ба деп. Баланы 2 жасқа дейін емізу керек, 40 келгенде ақыл туады деген. Пайғамбарымызға Құран 40-тан бастап, 40 жасынан бастап түсті. Ұрсыпсаған жоқсыз ба? Сосын мына 23 жыл түсті дедім. 23 жыл 40 пайғамбарымызға. Сонда неге оны 40-қа толған, неге сонда? Ақыл толғаннан кейін. Алланың қолынан келмеді ме сол мына бір Құранды мен бір жылдың ішінде оқып жаздыру? Бұл бәрі болатын еді ғой. Осылардың бәрі кезең біз Құран меңгеретін. Соның анау тұрған көктегі кітабы біз пайғамбардан ешқашан артық бола алмаймыз. Енді ол 22 жаста ол Құранды пайғамбардан артық кәдімгі маған. Сосын барып, сосын оны айқайлап ұрыстым. Өткен неге? Ол отпен ойнап жүр. Бұл не? Бұл қоғамда қасірет. Бұл қоғамда қасіретті біздің кешіріңіз осы шариғатшылар осылар қолдан егіп отыр. Құран жаттатып, жас балдарға тәпсірді үйретіп, енді келіп ол үлкендердің жағасына алып, өздерінің тағдырларын, маңдай өздерін мәңгілікке жауып жүректерін мөрлетіп жатыр. Бұл әбілістің ылаңы.
Сондықтан қазір бұны ашық айту керек. Айналайын, сен иман болмақты, гармат болсаң да, сен анау 63-ке дейін пайғамбардың жасына жетуің керек. Сен толық Құран меңгерусің. Менің өзім қазір өз жасым алайық әлі 2 жыл бар екен да, пайғамбардың жасына жеткен жоқпын. Маған Құранның әлі толық құпиясы ашылған жоқ. Әлі соңғы нелерін мен аша алмай отырмын. Осында осындай адам жасына қарай. Құранды деген арқасында оқып жүру керек. Әрине менде қазір деген машинама салып алып, мына Құранды уақыт болғанда әйтеуір оқып отырмын. Енді қараңыз бұны. Құранды деген ұрлап алды. Енді қара, мынан бір байқан осы Құран, мынау Халиф Алтайдың аудармасы. Мына халыққа айта беру, қазір Құранды аударушылар көп. Не қаңқ аударма, Құрандар көп. Енді соны оқса Құранның үні деген болады. Жеті үні. Сол жеті аналардан шықпайды, үзіліп кетіп отырады. Керісінше Халиф Алтайдың қасында ешқандай үзіліс шығып отырады да, ана жақшаң ішіндегі болмаса, қалған мен байқаған бүкіл аяттан аятқа үн жалғанып отырады. Сондықтан қазіргі мына Құранның аударманың басқасын бәрін алып тастау керек та, тек мына осы Халиф Алтай аудармасын алу. Бұнда үн бар. Бұны үнді қазір масхабшылар танымайды. Бұны бірақ көбінесе әйелдер танып отырады. Қазір деген жауап тастаған жоқ болсын. Жауап тастады, әрине қарсылық жауап тастайды. Өйткені неге? Олар өздерінің өтірік тәпсірлерін өткізе алмайды ол кезде. Егер де осы мына Халиф Алтай Құран халықтың бәрі оқып, осыған әдет қылатын болса дәретпенін, ол кезде қазіргі айтылып жатқан көп тәпсірлер, мына ел биліктің беріп жатқан нелер, білімдер қабылданбайды. Ана көп өлеңдердің бәрі оны тасталады, ана кітаптардың бәрі лақтырылады. Тек қана не қалады? Бұрынғы біздің ата-бабамыз Абай Шәкәрім қалады, тікелей оқып түсіне бастайды. Бұрынғы біздің ата-бабаларымыз қалған өлеңдер, жырлар қол қалады, өйткені ол Құранның үнін тұр. А қазіргі ана күйдім сүйдім деген өлеңдердің бәрін жұрт тыңдамайтын болады. Міне Құранның құдіреті сонда. Бақара сүресінде былай жазылған екен. Хақиқатты бұзықтыққа араластырдыңдар да, сондай ақ біле тұра шындықты жасырдыңыздар. Міне бұл неге? Бұл Құран деген әлемнің тарихы ғой. Ақиқатты біле тұра бұзықтыққа араластырдыңдар. Енді Құран деген әлемнің бүкіл тарихы осы мысалы. Қазір кеше саған қолына мылтық жаңағы қару ұстап жүргендер сол бұзықтыққа араластырып алмады ма? Енді бұны енді ол әрине олар бұзықтыққа хақиқатты араластырып жатқан жоқ олар. Олар хақиқатты бұзықтар болған. Олар Құран теріске алып жатыр. Мына не хақиқат деген түсіну керек. Хақиқат деген не? Алланың түсірген ерекше осындай мынау белгілері, Алланың түсірген ол білімі. Заманға қарай заманға қарай түсірген білімі, Алланың заманға қарай түсірген мына қазақ халқын не? Өз қазір аруақтар сөйлеп жатыр. Мінекей. Көп нәрсені үйретіп жатыр. Қазір осы мына ауа райына байланысты белгілер түсіп жатыр. Осы мына ата жолына келді, аруақ сөйледі, мағрипат тұрады. 100 жылда жаңалық әкеліп тұрамыз. Да, 100 жыл сайын ғой, сол 100 жыл кейін мына сол хақиқаттан белгісі ата жолында кезінде сөйледі, мағрипаттан хабар берді. Соны алтын істеді. Ешқандай я дәрет жоқ, я шариғат жоқ, я не жоқ, осы дүниеге зерттеу жоқ, осыны алды да бұзықтыққа араластырды. Қазір екінің бір-бір бата бергіш болып кетті, жүрегі ашқыш болып кетті. Ағыл сол хақиқат қой, Алла тағала ағыл арқылы мөрді, жүректің құлағын ашуды көрсетті, халықты сөйлетті, халықты оятты, ал осыны алды да біздің аққу сұңқарларымыз бұзықтыққа айырбастап алды. Міне бұл аққу сұңқарларға бұл қасиетті мына емшілік нені соларға арналған мына хақиқат деген. Өйткені оларға Алланың хақиқатын халыққа дұрыс өзімен түсіндіруді бұйырған еді, ол алтыда бұзықтыққа араластырып алды. Ал енді мынау не қылып жатқан мына Сирияда болып жатқан арабтар жағдайы, олар хақиқат емес. Оларда құдайшылдық жоқ. Мысалы мына мешіттегі имамдарда имамдардың айтып жатқан көп қарсылықтар бар ғой мынау. Олар хақиқат не емес, олардың бірақ нәрсесі хақиқат не? Аруақ. Біздің тарихатымыз, біздің дәстүріміз соны әруақ терістеді. Міне, бұзықтық араластырды. Олар алтта соған бұзықтық араластырып жүрді. Қазір екінің бірі әруақ десе шошып кетеді, серік қосын деп. Міне, осыны айтады. Ол мына ол шариғаттың ішіндегі біздің шариғаттың ішіндегі ақиқатты, ақиқаттың амалы неге айналған? Хақиқатқа айналған. Алланың жоқ ұғым басқа, әруақ деген басқа ғой. Мінекей әруақ басқа бола алмайды. Себебі Алланың басқа деген ол қарсылықты айтады, Алладан басқа дейді. Ұғым бойынша. Енді ұғым бойынша қазір мінекей, сен ұғым бойынша алатын болсаң, қазір мынау сен өзің мынау Айболаттың мынау аяғы Айболаттан сасып тұратын болса, ол Айболаттық емес деп айтылмайсың ғой. Мейлі сенің жақсы шықсын, жаман шықсын, бәрі сенікі Айболат.
Сол сен немен ұнатасың? Сондықтан оның бәрін сенің мүшелеріңнің біреу таза, біреу таза емес, біреу сен өзіңе ғана керек. Жұртқа мысалы сенің жалаң бұт жүрген жұртқа керек па? Керек емес. Әйелдерің көтін ашып жүрген жұртқа керек па? Керек емес. Ол өзіңе ғана керек. Ол әурет жерлері. Көрдің бе? Әурет жол жабық. Бірақ оның аты бар. Сенің Айболат деген сенің атыңа лайықты сенің адамдық істерің бар. Сонымен өлшенеді де, сенің аяғыңмен, тәніңменен, басқа неңмен емес. Сенің адамдығыңмен өлшенеді, мінекей. Осы өлшем сенің Айболат деген атыңа лайық болу керек. Осы өлшем, сенің ісің қылығың. Сол сияқты, мына жердегі де осындай нәрсе де салыстырмалы түрде, мінекей. Көрдің бе? Алладан аруақты, енді қарасаң, аруақ деген адамның ішкі бүкіл жарықтарының жиынтығы. Бір қуат. Кеше саған. Аруақ Алла деген ұғымға кіре ме? Қара, енді оны сен түсінбей отқанына, енді бүкіл әлем Алла. Алла, мына отырған, мына отырған темір терсек, Алланың кемесі деп айта алмайсың да? Алланың мүлкі ғой. Енді Алланың қарғанда біз енді мен аяқпен неге түсінбей? Барлық Алланың мүлкі ғой. Жын да, шайтан да бәрі Алланың мүлкі мінекей. Бәрі де мүлкі. Ол Алла емес деп айтуға болмайды. Біз айна Алла емес. Сондықтан енді біз соны жаңсыуымыз мүмкін ғой. Егер де біз жын шайтанды да осы Алла деп атайтын болсақ, өгізде біз сол жын шайтан бүкіл неге табынып кетеміз теңден. Бұл жерде Алла Тағала деген екіге бөліп қойған өзі. Мынау Алланың өзі, өзегі. Алланың өзегі, ол жарық. Жарықтан байланыстың нәрсенің бәрі Алланың өзі. Яғни бүкіл мына кие нәрселердің бәрі Алланың өзі. Енді сол сені жамандыққа апаратын нәрсенің бәрі Алладан басқа деген. Көрдің бе? Ұғымды. Сенде солай түсіндірдім деген. Бірақ деген Алладан басқа тәңір жоқ деген. Яғни ол Алланың барлық тәңірлік қуаттары. Жының, шайтанның бәрі Құранда тұр ғой. Ғайбат күші тәңірлік қуаты. Бәрін Алла өзі жаратып қойды ғой. Жақсысында жаманында. Сондықтан енді бұл жерде Алланың өзінің әділдігін паш еткісі келеді да. Міне, бізге әділдігін паш. Сондықтан өзінің сипаты не ол? Құдай. Өзінің сипаты не ол? Рабы. Өзінің сипаты не ол? Алла Тағала. Алла Тағала ақ түсті періштелік қуаты, жанмен байланысты. Құдай дегеніміз, Құдай деген, Раб деген, ол Алланың бастапқы нұры, сары нұры. Енді тәңірлік сипаттар, біз көк тәңір дейтін, ол көк түсті мінекі, ақылдар бәрі. Осылай осындай Алланың өзінің сипаттары ғылымы. Ғылыммен байланысты нәрсенің бәрі Алла. Алланың өзі. Осылай дегенде сондықтан енді әруақ деген Алланың ғылымы ғой өніп тұрған бейнеленіп. Енді әруақтың Алланың бірақ енді бұл жерде қазақта мынандай ұғым бар. Әруақтың енді біз енді бәрі осындай Алла Тағала бізге құдайлық сипат берді. Біз оны бір теріске айналдырып алдық. Сөйтіп те біз өзіміз жынға шайтанға айналып кетеміз. Көрдің бе? Бұндай жағдайда сен енді Алладан өзгеше болмайсың. Сен ана Алладан басқа қарсылықсың. Сен тозақсың. Тозақтың бәрі Алланың өзі жаратқан дүниесі ғой енді. Тозақ бірақ Алладан басқа. Алладанымыз Алланың өзінен басқа. Мінекей. Алланың өзінен жарық сипатынан ол басқа. Қарсылық нәрсесі деп. Бұны түсіну үшін қазіргі жастардың ақылына сыймайды бұл. Сыймайды. Неге деген Алланы тану, ақылмен тану өте қиын ғой. Алланы біз тани алмаймыз ақылмен. Алланың өзіне білдірген деген. Алла неге деген? Бірақ біз Алланың өзін танымаймыз деп айтқан ол ақымақтық. Енді тағы оның аты ол аллалық сипат бар. Ақылмен тану. Иә, ол аллалық. Бізге Алла Тағала өзінің халифалық ол сипатын берген. Ол сипаты. Сондай дейді, бір нәрсені Алла Тағала жаратқысы келсе, бол деп айтады. Неге? Көрдің бе? Бол деп айтады. Сен сол бол дегеннің ол сипаты бізмен. Біз енді осының бәрін меңгеріп, Алланың әскері болып қызметіне тұрамыз, ол сипатына айналамыз. Бүкіл қозғалысты басқарып тұрған әуелі әмбилер, аспандағы жұлдыздар Алланың ол сипаты. Ол сипатын енді біз дейді. Енді Құранда тұрған қазір осыған ешкім жауап бере алмайды. Біз сендерді жараттық дейді. Қараш? Көпшілік не көп қой. Алла жалғыз. Біз деп тұрған. Қараш деп сөйледім. Иә, біз деп тұрған. Біз сені жараттық дейді. Біз сені қараңғылықтан жарыққа шығарамыз дейді. Мен деп тұрған жоқ қой. Мен деп тұрған жоқ. Біз деп тұрған. Біз саған дейді, несібе береміз дейді. Біз сені тозаққа саламыз дейді мінекей. Жазаңды береміз дейді. Біз деп тұр ғой. Енді ол біз деген кім? Біз деген сол барлық бүкіл адамзаттан осы Алланың өзіне лайық болып жаратылған сүйген құлдарының
мынау жаны соның ұрығы міне біз деген міне бір тұтас жақсы жақсы әңгіме болды ау деймін. Енді бір қорытынды сөз айтып кетсеңіз, уақыт та болып қалды. Енді бұл қорытындысы бұл енді қазір көбісінің бос жол бір шамал біраз ақылдарына бір қайшылау әңгіме, көбісінің жүректерін қарсыларын оятатындай әңгіме айттық. Себебі неге? Қазір біздің халық оған дайын емес. Көбісі мына жалаңаш жүреді, жүректеріне тазалық жоқ, іштерінде несінде құмында. Сондықтан кезінде маған айтқан, сен ондай әңгімелерді айтпа деген нарбақтар маған. Неге деп мен сұрағанымда жүректегі қарсылықтарын оятасың деп. Қазір жастарымыз осындай қарсылықтар болады, оған дайын емеспіз біз. Сондықтан мына қазақ халқы ақылдылық тұрғыдан, даналық тұрғыдан біз әлемге ақыл айтатын халықпыз. Егер де осының бәрін қазақ өзінің ата дәстүрімен жүріп, осы мемлекет өзінің осы саясатын ұстайтын болса, біздің мына ел басшымыз бүкіл әлемді басқарар еді да. Жалғыз әлемді басқарар еді. Өйткені әлемге ақыл айтатын. Әлемге ақыл айтып, әлем бізден үйренер еді. Әлем бізден келіп, қазір үлгі болуға мүмкіндігіміз бар ау деймін. Біз мына Қытайдан, мына Насихадан қайта мына орыстар бізге қызмет жасап, олар қазақ болуға тырысар еді да. Өйткені барлық әулиен билер, пайғамбарлар негізі қазақ жерінде жатыр. Қытайлар бізден неғымақ тұрғы, біз Қытайлар өздерін жерін беріп, сол жерде қазақтарды олар пір тұтар еді. Бірақ осының бәріне біз ағайындар неден неге айтып қалып, осы кішкентай ғана біз осы әдет құрып, салт дәстүр деген біздің шариғат, тарихат, мағрипатымызды осы жоғалтып алғанымызды мінекей. Соның әдет құрып, салт дәстүр дегеніміз осы біздің хақиқатымыз дәстүрімізде тұр да. Барлық нәрсе бұрынғыдай енді мен тарихаттамын, мен шариғаттамын, мен мазхаб ұстаймын деген осылардың бәрі ақымақтық. Біз не істеуіміз керек? Бір ғана осы мұсылмандық дін. Ол неге ол мұсылман? Ол қазақтың дәстүрі ме? Мұсылман деген ол тек қана исламмен байланысты емес. Ол біз қай замандарда біз мұсылман бола білгенбіз. Біз қандай тек қана осы заманда ғана қазір мұсылманымыз аз. Қазір кәпірге айналып кеттік. Біз қазіргі қазақта мұсылманнан мейлі ол намаз оқысын, ол мейлі не болсын, бірақ ол кәпірлік сөз айтады, ол кәпірлік амал қылатын деген. Сондықтан қазір біз мұсылман қазақ болуға, онан бұрынғы ата бабаларымыз мінген сол мұсылманнан жоғары дәреже біз мүмін болуға тырысайық айналайын. Әмин. Ағайындар. Әмин.